Испанияның солтүстігінде өрт сөндірушілері ормандарды шарпыған өртпен әлі күнге дейін күресіп жатыр. Жалын елдің Португалиямен шекараласы маңында орналасқан Вирген қаласына жақындап қалған. Ел әкімшілігі көлік жолының біразын жауып тастауға мәжбүр, өртеніп жатқан аумақтың тұрғындары бір сағаттай жарықсыз қалды. Орман алқабының 20 гектары қызыл жалынның құшағында қалған. Материалдық шығын әлі есептелген жоқ. Өрт Пиреней түбегінде жаз бойы ырық бермей келеді. Салдарынан 63 адам ажал құшты.